Шымкентте соңғы тәулікте коронавирус індетін жұқтырудың 8 жағдайы тіркелді. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Базиловтың сөзінше, мұндай көрсеткіш 99 айында болмаған еді. Бұл тұрғындардың шектеу шараларына селқос қарауына байланысты болып отыр. Сондай-ақ ауруханада қазіргі таңда 61 адам ем қабылдап жатса, оның 12-сі жансақтау бөлімінде ауыр халде. Все эти 8 человек, они не были вакцинированы. Індет жұқтырған 8 адамның ешбірі екпе қабылдамаған. Бұл жағдай бізді алаңдатып отыр. Өйткені осы айда мұндай көрсеткіш тіркелмеген еді. Енді аталмыш жайттың алдын алу мақсатында жұмыстар атқарып жатырмыз. Қаланың бас дәрігері Pfizer вакцинасына да тоқталды. Айтуынша, екпені ақылы түрде алғысы келетіндер тағы біршама уақыт күте тұруына тура келеді. Денсаулық сақтау министрлігінде осы тұрғыда келіссөздер жүргізіліп жатыр екен. Ал әзірге Pfizer тек балалар мен аяғы ауыр әйелдерге ғана салынады. На сегодняшний день Pfizer у нас есть. Бүгінгі таңда Pfizer екпесінің 46 000 дозасы бар. Жақын күндері тағы 169 000 келу керек. Бүгінгі таңда 10 000-дан астам адам осы вакцинаны салдырып отыр. Брифинг барысында ревакцинация мәселесі де шет қалған жоқ. Шымкенттің өзінде қазір 15 000-ға жуық адам қайта екпе алу кезеңінен өтіп үлгерген. Ал Европаны дүр сілкіндірген омикрон шыдамы да үрей тудырып жатқандықтан ақ халаттылар сақтық шараларын барынша ұстануға шақырады. Алиханов Айсханов, Ерлан Бекзаитов, Нургелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.